саламатсыздар ма құрметті көрермендер тоғыз жүз жетпіс бірінші есеп алтыншы сынып математика тамыра баспасы қос теңсдіктердің шешімдерін табыңдар тауып көрейік біріншісі үш икс плюс бір үлкен минус екіден кіші жетіден сонымен қос теңсіздікті шешу үшін X-ті басқа мүшелер арқылы өрнектеу керек теңсіздіктің плюс бірді теңсіздіктің оң жағына да сол жағына да қарама қарсы таңбамен көшіреміз демек үш x қалады мұнда да минус екі минус бір деп көшіреміз плюс бірді және оң жағына да плюс бірді минус бір қылып көшіреміз сонда үш x үлкен болады минус екі минус бір минус үш болады жетіден бірді азайтсақ алты енді икстің алдындағы үштен құтылу үшін теңсіздікті мүшелеп үшке бөлеміз сонда мұнда үш қалады екс қалады минус үш бөлінген үш болады алты бөлінген үш болады оң жағында сонда екс үлкен минус бірден кіші алтын үшке бөлсек екіден жауабы осы болады немесе аралықтар арқылы жазсақ болады минус бірден екіге дейінгі аралық немесе теңдеулер жүйесін құрып шығарсақ та болады теңдеулер жүйесін құратын болсақ үш икс плюс бір үлкен минус екіден дейміз және үш икс плюс бір кіші ден деп теңсіктер жүйесі арқылы да шығарсақ болады онда да бәрібір тура осы жауапты аламыз және екіншісі 5x 3 үлкен екіден кіші 17-тен минус үшті плюс шықып теңсіздіктің сол жағына да оң жағына да ауыстырайық сонда 5x қалады 2 қосу 3 және 17 қосу 3 деп жазамыз сонда 5x үлкен болады 5-тен кіші болады 20-дан 5-ке бөлі береміз. мүшеліп теңістіктің сол жағында оң жағында x-тің алында тұрған коэффициентке және 5 бізде оң сан болғандықтан теңістік белгісі сақталады сонда екі үлкен болады бірден кіші болады төрттен жиырманы беске бөлсек төрт бесті беске бөлсек бір жауабы аралықпен жазсақ бірден төртке дейінгі аралық. Және үшінші есеп 7 минус 4x үлкен 3-тен және кіші 15-тен. Сонымен 7-ден құтылу үшін теңсіктің сол жағына да оң жағына да қарама қарсаңғы мен ауыстырамыз. Плюс 7 болса, минус 7 ға ауыстырамыз демек. 3 минус 7 болады сол жағында. Мұнда минус 4x қалады. Оң жағында 15 минус 7 болады. Сонымен ми, минус 4x үлкен болды. 3-тен азайтсақ, минус 4. Және 15-тен 7-ні азайтсақ. Сегіз. Және минус 4-тен құтылу үшін, теңсіздікті мүшеліп, минус 4-кі бөлеміз. Және минус 4 тер сам бұғындықтан, теңсіздік белгісі қарама ғарсы таңбаға ауысады. Демек, минус 4 жақ күші осы, демек, үлкен болады. Минус 4 бөлінге минус 4 болады. Және 8 бөлінге минус 4. Сонда тенксіздігіміз. X күші бірден, үлкен. 8-ді минус 4-ке бөлсек, 2-ден болады. Жауабы және. Бірінші күші сант жазамыз. Аралықпын жазатын басық, бізде минус 2 күші күші жағын минус 2-ден 1-ге дейінгі аралық және екі жағында да жай жақша болады, өйткені теңсіздігіміз қатаң екі жағында да. Және 4-ші есеп 2 көбейтілген x плюс 3 үлкен минус 12-ден кіші 4-ден. Бірінші жақшаны ашып алайық, ортада 2-ні x-қа бөлсек 2x қосылған екі үшім алты және алтыдан құтылу үшін теңістіктің оң жағына да сол жағына да қарама қарсы мен ауыстырамын сонда минус он екі минус алты болып қосады оң жағына да төрт азайтылған алты болып қосады екі сонда үлкен болды минус он екі мен минус он алтының қосындысы минус он сегіз және төрттен алтын азайтсақ минус екі икс үлкен болады минус он сегіз бөлінген екі және минус екі бөлінген екі икстің алдындағы коэффициентке бөліп атырқ. және екі бізде оң сан болғандықтан теңістік белгісі сақталады және бөлсек x үлкен болады минус 9-дан кіші болады минус бірден және жауабын аралықпен жазатын болсақ минус тоғыздан минус бірге дейінгі аралық болады mm -hmm. сонымен қос теңдіктер шешімдерін таптық тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар